Бұл ауыл арасында тракторшы қыз атанып кеткен ара есімді ару. Нәзік жандылар бұлай тұрсын, кей ер азаматтардың өзі тізгіндеуге жүрексінетін трактор дайдауды бойжеткен 11 жасынан баста беренген. Қазіргі таңда тіс дәрігері мамандығында білім алып жүрген Арай Асылбек қызы күніне 10 гектар жер жыртады екен. Сол арқылы табыс тауып жүр. Жетісайлық арудың жақындары оның бұл таңдауына алғашында қарсы болғанымен уақыт өте келе келісімін беріпті. Басында қарсы болғанда қыз балаға болмайды деген сияқты әңгіме болды. Енді болашағыңа бәрі болмайды саған деген әңгіме болды. Бірақ өзімнің қызығушылығым болғандықтан қолдады барлығы үйдегілер. Қарсы емес. Жеңіл көлікке қарағанда ауыр көлікті жүргізу қызықтырады деген 18 жастағы студент тракторды жөндеуді де меңгеріп алыпты. Техника бұзылып қалса да жолда қалмаймын дейді ол. Бірінші қай жер бұзылғанын көремін, қалай болып жатыр, не болып жатыр, сол сияқты кейін міндетті түрде папаға звондап сұраймын. Себебі бәрі үлкендердің көмегі маған керек қой әлі де. Сосын папаның айтуымен и өзімнің немен жөндеп үйге алып келе аламын. Арайдың әкесінің трактор жүргізуде 40 жылдық тәжірибесі бар. Ер кісі қызының бұл таңдауын алғашқы болып қолдағандардың бірі. Сөзінше Арайдың трактор айдауына қанша қарсылық болса да ол өз алған бетінен қайтпаған. Тіпті бұл саланы меңгеру үшін күн түн демей әкесінің қасынан қалмай техника тілін меңгерген екен. Ер азамат қызым жас болса да кейбір тракторшылардан жақсы жүргізеді деп марқайып қалды. Өзім де қасына отырып алып барлығын түсіндірген былай-былай депті. Кейін бұл ана мен өзім айдайын деп өзі ана қалқа көрінуге құмарды, айдап кетіп қалады. Бұдан 4 жыл бұрындары бір көршіміздің үйінде отырысынан құдай тамақ болып отқан. Сол кезде қарасам трактор жоқ та, жаңелдегі үйдің бір 2 жасар қызын тракторға сабаған, та класстас қызын қасына отырғызып алған. Сонымен қызым жоқ, енді ал айтылы енді үрейлендік қой енді. Бір қараса келе жатыр, қуанып қалдық та сол енді. Жас тракторшы Арай Асылбекқызы бірінші курс студенті. Қазір білім алып отырған мамандығы мүлдем басқа сала болса да бойжеткен тракторды тастамаймын деп отыр. Ал әкесі мен ағаларына бұл техниканы үйреткен үшін шексіз алғысын жеткізді. Мөлдір Ибадуллаева, Нұргелді Сәдуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.